Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің қалалық төрағасының айтуынша, жалақы төлеудің пилоттық апробациясы осы жылы іске қосылған. Жаңа жүйе екі бөліктен құралады. Ол факторлық балдық шкала негізіндегі кепілдендірілген лауазымдық жалақсы және бонустар. Сегіз басшы лауазымға бұл тарамайды. Бұл жақсылық. Тек қана мамандарға тарайтын болады. Соның арқасында мамандардың айлығын біз 30%-ға агенттігінің төрағасының тапсырмасы бойынша көтеруін жоспарлап қойдық. 50%-дан 30%-ды алсақ 20% қалмай ма? Ол ақша қайда кетеді? Ол ақша жылдың қорытындысы бойынша белсенді, көрсеткіштері жоғары, таза, адал түрінде жұмыс істеп жатқан қызметшілерге біз оны қосымша сыйақы ретінде бөлеміз. Факторлы балдық шкала жүйесіне ілінген қызметкер жыл қорытындысында 4 жалақыдан басталатын бонусқа үміткер бола алады. Яғни айлығы көбейіп, мәртебесі өседі. 16 жылдан бері қызмет атқарып келемін. 2 жыл көлемінде менің жалақымның көлемі 95 мың теңгені құрайтын болатын. Осы жыл басынан бастап пилоттық жоба аясында айлығым 220 мың теңгеге көтерілді. Жалпы жалақының көтерілуіне байланысты, бұрын біз ата-анамызбен тұратынбыз отбасымен бірге. Енді өзіміздің жеке шаңырағымызға қол жеткізіп отырмыз осы жалақының көтерілуіне байланысты. Және де басшым айтып кеткенде, осы 42 айынан бастап агенттік төрағасының тапсырмасы бойынша 30%-ға тағы да жалақымыз көтерілсе, енді нұр үстіне нұр енді. Брифинг барысында департамент басшысы Шымкент қаласы бойынша мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті құрылғанын мәлімдеді. Енді мемлекеттік қызмет саласындағы бақылауды күшейтіп, мамандарын бір тәртіпке келтірмек ниеті бар. Ереже бұзғандарының басынан да сипамайды. Мемлекеттік қызметкер халықтың құлы болғандықтан әрқайсынан түсетін аршағым аяқсыз қалмайды, шара көріледі деп дөп басты. Төртінші билік өкілдерінің алдында сенім телефонына қайта жариялап, WhatsApp нөмірін де берді. Ендеше сізде жазып алыңыз. 8-702-201-51-51-51-51. Департаменттің әлеуметтік желілерде арнайы парақшасы барында ұмытпаңыз. Мемлекеттік қызметтердің жұмысына көңіліңіз толмаса, сыбайлас жемқорлық фактісіне куә болсаңыз, ойланбастан хабарласуыңызға болады. Шынар Оразова, Давран Абдиев, Константин Кавшев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.